Азық-түліктің арзандауы арман. Бұл Бұқараның базынасы, ал биліктегілер бүйірден қысқан қымбатшылыққа мониторинг жүргізіп жатырмыз дейді. Әйтеуір нәтиже бар. Жыл басынан бері жамбылдық 8 ірі кәсіпорын бағаны асырамын деп жоспардан тыс тексеріс жүргізген екен. Біздің түсірілім тобы ағымдағы баға бар жұмысын жүргізіп келеді. Назерке Тазабаева тарқатады. Әңгіменің әлқисасы инфляция. Маңызды мәселе үкіметтің назарында. Ұлттық банктің есебінше, былтырғы рекордтық көрсеткіш соңғы 4 айда 4%-ға дейін төмендеген, яғни 21%, 16.8%-ға түскен. Ал біздің мақсат бұдан биік дейді үкімет басшысы. Бағаның өсуін тежеуге күш салу қажет. Біздің мақсатымыз биыл жыл қорытындысы бойынша инфляцияны 2 есе төмендету. Ал жамбылдық тұрақтандыру қорында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік қоры жеткілікті. Жыл басынан бергі 2 айда баға индексі 2%-ді құраған. Тұрақты қорында келеші жаңа өнімге дейін қажетті тауарлар бар. Инфляция төмендеді, өңірде қор жеткілікті. Дегенмен Бұқараның бағаға келгенде ойы екке жарылады. Мониторинг барысында жауаптылармен бірігіп, халықтың ойын білдік. Бәрі жақсы, тиімді баға бәрі. Тиімді, иә? Бағаның бәрі. Біздің қалтамызға лайық емес. Экономда сөйтіп өмір сүріп отырмыз. Ценаларымыз жоғары. Қаржыданшы вообще де бәрінен арзан ғой. Арзандай ма деп армандағанша арыз жазғанда дұрыс ау шамасам. Тауар өз бағасынан 15%-дан асқанын байқасаңыз, құқығыңызды қорғап, тұтынушылардың арыз шағымен жұмыс жасайтын департаментке дереу қоңырау шалсаңыз болады. Бірінші біз өзіміз тарапынан бізге арыз шағымдар түскен кезде және мониторинг кезінде біз кемшіліктерді анықтаған кезде 15%-дан асырмау бойынша қазіргі таңда біздің департаментте осы мамыр айынан бастап уәкілетті орган болып табыламыз. Асыл тұз бағаны 55 теңгеден, ана ядерованная 45 теңгеден бар. Яғни баға асырылмаған, өзінің бағамында тұр. Бір емес бірнеше сауда кешенін аралап көрдік. Әкімшілерге де сауал жолдадық. Апта сайын мониторинг жасап, нарықтағы бағадан 10% асырмай, бағаны өсірмеуге, ең төмен бағада ұстап тұруға тырысып отырамыз. Осындай сауда желілерінің жұмысын барлау мен бақылауда сауда департаменті басты орган болып бекітілген. Бірақ қанша бағаны бақылауда ұстағанымен жыл басынан бері 50 арыз шағым келіп түсіпті. Назерке Тазабаева, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.